алматы тауларында жасанды қар көшкіні жүргізілді алдын алу жұмыстарына қас селден қорғау мамандары мен құтқарушылар және спорттық сауықтыру кешенінің қызметкерлері тартылды теңіз деңгейінен 2600 метрден астам биіктікте орналасқан тау бөктерінде бес шарылыс болды профилактикалық шара барысында 380 текше метр қар тау етегіне түсті еліміздің шығысында да көшкін қаупын жою жұмыстары қарқынды жүріп жатыр өскемен алтай бағытындағы беткейден жиырма екі метр қар түсірілді мамандар тауға шықпас бұрын көшкін қаупы туралы дауылды ескертудің бар жоғын тексеру қажеттігін ескертеді